Италияның жағалау күзеті босқындар менген балықшылар кемесін ұстады. Су көлігі бортында 124 сириялық қашқыннан бөлек 30 ауған және 3 түрік азаматы бар. Олардың екеуі адам сатумен айналысты деген күдік бар. Сирия азаматтарының қатарында 30 әйел мен 40 бала бар. Оларға Италия егер пана бермейтін болса, онда босқындар өз отандарына қайтарылады. Естеріңізге сала кетейін, сейсенбіден сәрсенбіге қараған түні 2000-нан астам сириялық елдегі азаматтық соғыстан қашып Түркия шекарасынан асқанды.